Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша спорт сүйер жанкүйерлер. Қазспорт арнасының эфирінде Қазспорт алаңы ток-шоуы, студияда мен Ерсін Ерік. Біз Қазспорт алаңында спорт әлеміндегі түрлі мәселелерді талқылаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз Қазақстандағы үлкен теннис спортының жағдайы және жетістіктер. Бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныстыра кетейін. Арнайы келген Қазақстан теннис федерациясының вице-президенті Диаспос Қараев мырза. Қош келдіңіз. Қуаныштымыз. Және Қазақстан теннис федерациясының баспасөз хатшысы Асқар Ағатаев. Қош келдіңіз. Және Қазспорт арнасының спорт комментаторы, спорт сарапшысы Елдар Аманбаев. Елдар, қош келдің. Және мен сол жағымда біздің сүйікті спортшыларымыз, теннисшілеріміз, Қазақстан чемпионы, әлемнің 260-шы ракеткасы Бейбіт Жұқаев. Қош келдің, Бейбіт. Рахмет. Және Аружан Сағындықова, Қазақстан чемпионы, және соңғы уақыттарда бізді қуантып жүрген Аружан, қош келдің. Рахмет. Аружан дейін, досыған дейін, біз Қазспорт алаңына шақырғанбыз, келген екінші рет, бүгін енді дебют Бейбітте. Тосын Бейбіт, қош келдің арамызға. Енді бірінші сұрақты Диаспорза өзіңізге қойсам. Жақында ғана біздің елімізде үлкен турнир аяқталды, ол президент кубығы, иә. Жерлесіміз жеңіске жетті, жоғары деңгейде өтті. Біз үшін ол жеңіс үлкен бір қуаныш болды шыны керек. Осы жарыс жайлы айтып өтсеңіз, қалай өтті және бұл жеңісті өздеріңіз күттіңіздер ме? Бұл негізі өзіңіз айттыңыз, біздің елімізде тарихымызда ең үлкен жарыс бұрыннан келе жатқан. Көптеген теннисшілер бұрында қатысқан бұл жерде, қазір үлкен аренада жұлдыз болып жатқан, ойнап жатқан ойыншыларымыз бар. Мысалы, Данил Медведев деген ойыншылар көптеген рет келді, Андрей Рублев, Качанов. Біздің ойыншыларымызда көбінесе рет чемпиондар болған, Кукушкин, Голубев. Сондықтан біздің бұрыннан өсіп келе жатқан, көптеген құрама командаға қатысқан, Тим Кастан академиясында болған ойыншымыз Денис Евсеев чемпион болып атанып, әрине бізге үлкен қуаныш алып келді. Рейтинг бойынша Евсеев бұрыннан, біз сенеміз ғой оған, жүздікке кіретін ойыншы деп ойлағанбыз, себебі барлығы қасиет бойынша барлығы бар, жылдамдығы да бар, төзімділігі де бар, икемділігі де бар, барлығы келіп тұр, өзі бойда үлкен. Бұл жерде тек қана психология ретінен бұрыннан осындай титулдар жетпей жатыр. 30 жылға келіп бірінші рет турнирге қатысып, көп жарыстарға қатысып бірінші рет челленджердің жеңімпазы болып тұр. Сондықтан негізі ұйымдастыру жағынан айтатын болсақ, бұл жерде өте жоғары деңгейде өтті деп айтуға болады. Көптеген ойыншылар келді, 20 шақты мемлекеттен әрбір ойыншылар келіп, бұл жерде біздің елордадаға қатысып, біздің құрама команданың жас ойыншыларға бұл үлкен сабақ, тәжірибе алды, рейтинг алды. Әрине, бұл жерде көптеген нәрсе қалыптасады деп ойлаймын, себебі біздің елімізде осындай үлкен жарыстар өтіп жатса, теледидардан тікелей эфирде көру мүмкін жанкүйерлер, ойыншылар, Астанаға келе алмайтын жанкүйерлер. Сол барлық стратегия бойынша, біздің теннис даму стратегия бойынша бұл негізі қажет нәрсе президент кубогы. Сондықтан көп адамдар бұл жарысқа үйренген, бұл жарысты жақсы көреді, бұл жарысты трамплин деп санайды. Сондықтан біз өте қуанамыз, біздің ойыншыларымыз қатысып, жеңімпаз болып, ұпай жинап. Сондықтан тағы да бір рет өте жоғары деңгейде өтті деп айтуға болады. Тамаша. Енді шынымен де бұл жарыс біздің жалпы жанкүйерлер үшін де, біздің теннисшілеріміз үшін де бір көптен күтетін жарыс қой. Өйткені Қазақстанда қазір осы президент кубы ең бір көпшілік жинайтын, көп көрермен жинайтын жарыстардың бірі. Сондықтан да бұл жеңіс өте керемет. Енді Бейбіт, өзіңіздің жаңағы ұлттық құрамаласыңыз дейміз ғой, енді Евсеевтің жеңісі барлығымызды қуантты, бірақ өзіңізде қазір халықаралық деңгейдегі жарыстарда өнер көрсетіп жүрсіз. Жалпы ел чемпионы болдыңыз, бірақ та сыртта чемпион болу қандай әсер алдыңыз? Сыртта чемпион болған уақытыңыз қашан, және алда осы жақында ғана сіз іріктеу ойындарына, турнирге қатысып келдіңіз, сол жайлы айтып өтсеңіз. Осы жылы финал ойнадым, челленджер турда, Америкада. Өте жақсы турнир өтті, сол өткен мен үшін. Кукушкинмен ойнадым, өзіміздің Кукушкинмен. Тағы опытный соперниктермен ойнадым, бірақ финалда кішкене жеткен жоқ та маған. Енді жоспарда осы жылы челленджер турды ұту бар негізі.
Әлі де жоспардан бар дейсі ғой. Енді Кукушкин мен ойын бізге де қызық болды негізі. Онымен сіз Қазақстанда ойнайсыз, дайындаласыз, бірақ сыртта турнирде ширап алам екен, Михаил? Қиын болды ма? Қиын болды, өте қиын ойын болды сонымен. Өте мықты соперник, өскенде соған қарадым мен. Өткен Астанада көп жыл тренировка жасадым, дайындық дегендей. Шыққанда кішкене нерв болған да тоже. Иә, шынымен де енді қадірменді көрермендер, осы теннис спортында бірден жоғарылап, бірден рейтингте үздік мыңдыққа кіріп кету, жүздікке кіріп кету қиын. Сондықтан да енді бейбіт Қазақстанда жалпы қазір теннис жоғары қарқынды дамып жатыр. Өзіңіз Ақтаудың тумасысыз, иә? Өзіңіз кішігірімен таныстырып өтсеңіз, өйткені біз спортты қатты жақсы көретін, теннис жақсы көретіндер сізді жақсы біледі, ойындарыңызды көреді, қашаннан бастап теннисті бастадыңыз, өйткені бізді өте көп жастар көреді. Қай жерде бастадыңыз, неше жылда осындай үлкен жетістікке қол жеткіздіңіз? Мен өзім Ақтауда туылдым, Ақтауда да бастадым теннисті 9 жасымда. Бірінші 1-2-3 жыл просто жасадым. Андай профессионал болатын деп ойлаған жоқпын да мен. Сосын Алматыға көшіп кеткенде, Алматыда жалғастырдыңыз бар қарай? Алматыда жалғастырдым, бір Чехословакиядан бір тренермен. 3 жылдай жасап, уже профессиональный турға жоспар болған шуға. Тамаша. Енді алғашқы жеңісіңіз жайлы айтпай кеттіңіз. Сырттағы ең бірінші жеңіс қай жақта болды? Челленджер турнир, ITF турнирінде. ITF турнир... Біраз жыл бұрын ба? Біраз жыл, 5-6 жыл бұрын болған, бірақ есімде... Әсер керемет ба? Керемет, керемет болды. Өзбекистанда болған сияқты бірінші жеңіс. Тамаша. Енді бізде жоспар көп. Жалпы теннис тоқтамайтын спорт қой. Тек біз енді бұқаралық спорт деп футбол, командалық, волейбол деп айтсақ, теннистерде тоқтамайды. Маусым сайын теннисшілерде демалыс жоқ, іс сапар, одан кейін турнирлер. Асқар, енді бізде алдағы жоспар ол Дэвис Кубы, Болгария. Дайындық қалай? Құрама тізімі шықты, қай жақта дайындық болып жатыр? Және қарсыластың қарқын қалай бағалаймыз? Енді 42 айында біз сырт алаңда Болгариямен ойнаймыз. Плей-офф, яғни қарсылас Болгария, өте қиын қарсылас, оңай емес. Сап құрама сапында Григор Димитров бар әлемнің. Қартаймайтын Димитров. Қартаймайтын Димитров, шаршамайтын Димитров. Сондықтан енді қиын болады, өйткені олар төсенішті грунт таңдады. Грунт енді өзіңіз білесіз, бізге кішкене келіңкіремейді. Әсіресе біздің көшбасшымыз Александр Бублике, дегенмен барымызды саламыз. Біздің құрама белгілі болды, сол Александр Бублик, Тимофей Скатов, және біздің жұптағы көшбасшыларымыз Александр Недовесов, Голубев енді барын салады, капитанымыз бар, Щукин, тәжірибелі. Сондықтан біздің жақта тәжірибе. Біздің жақта тәжірибе. Олардың жақтарында ол сырт алаң, олардың көрермендері, бірақ оларға да бір жағынан ол кедергі, өйткені ұту керек деген сияқты. Қысым болады дейсіз ғой жанкүйерлер тарапынан. Енді шынымен де мына Димитров деп жатырмыз қазір теннисте, буын алмасу жай өтіп жатқан сияқты. Мысалы Вавринкада ойнап жүр, қазір енді Димитров та бар. Одан бөлек мысалы өткенде, Аружан, мен көрдім, қай жарыс екенін ұмытып қалдым, Винус Уильямс қатысты, иә, Индианаға ма әлде Уинстон Сейлемге ма қатысты ғой, иә? Винус Уильямс қатысты. Қазір осындай ардагерлі ойыншылардың әлде жарыста жүруі, және сіз енді жас теннисші ретінде оларға қарсы ойнау қаншалықты қиын? Және осы жерде айта кетейінші, Аружан, біз сіз таныстырған кезде бізді қуантып жүрген дедім ғой, халықаралық турнирде жеңімпаз болдыңыз, рейтингте жоғарыладыңыз. Осы рейтинг жайлы да айтып өтіңізші, бірнеше саты сіздің рейтингіңіз жаңарды. Иә, осы өткен апталарда мен Өскемен қаласында екі турнир ойнадым, ITF World. Сол жақта бірінші турнирінде финал ойнап, екінші турнирінде жартылай финал ойнадым. Сол жақта ұпайлар өтіп, қазір рейтингті кішкене алдыға кеттім. Ал енді ардагер теннисшілердің әлде жарыста жүруі, бұл қаншалықты сіздерге әсер етеді ойындарыңызға, жалпы алда рейтингке, турнирде жеңіске жетуге? Әрине, біз әрбір ойындарда солармен кездесеміз.
Спарринг жасайсыздар, иә? Иә, спарринг жасаймыз. Олар мен Шведова, біздің капитан команда, сол біздің Путинцева, солар мен бір тренировкалар жасаған кезде тәжірибе аламыз, иә. Бірден көріне ме? Иә, бірден көрінеді. Әрине, әрқашан бізге ол сондай жақсы сезім береді, мотивация береді, күш береді, иә. Сол бізге сондай мықты сезім береді та. Тамаша. Енді, Елдар, жалпы сіз Қазспорт арнасында президент кубогы да көрсетілді. Және Дэвис кубогының да, Билли Джинкин кубогы барлығы көрсетіледі. Сіз оның барлығын жүргізесіз. Енді бізде қазір студияда екі бірдей теннисшіміз келіп отыр. Осыған дейін бұндай студиясыз қатысқан жоқсыз. Жалпыға қандай баға бересіз? Біздің теннисшілеріміз қазір бізбен де қарым-қатынас өте жақсы, жанкүйерлермен қарым-қатынас жақсы, жетістік те жаман емес. Өзіңіз жаңа президент кубогын жүргіздіңіз. Қалай болды ойын? Біздің теннисшілер қандай баға бересіз? Жалпы енді соңғы кездері біздің федерациямызда ашылып келеді ғой, теннисшілер де емін еркін сөйлесесің. Жаңағы бейбітінде айтып жатқанына толықтырап кетейін. Былтыр алғаш рет ATP 500 турнир өтті ғой біздің Астанада. Сол кезде федерациядан wildcard арнайы шақырту алған бейбіт, және сол кезде ATP турнирлерінде оның дебюті болды. Өкінішке орай енді бірінші айналымнан өте алмады. Ал биыл енді бейбіт 4 ATP 250 турниріне қатысты, және айтып отыр ғой, челленджер, ITF турнирі бар, челленджер, ол деген ATP 250, 500 мастер және үлкен толуға бәсекесі. Сол турнирлерде бейбіт 4 рет ойнап, іріктеу сындарының финалына дейін барды 3 рет, ал 4-сінде Мексикада Лос-Кабоста жеңіске жетіп, бірінші айналымда Илья Ивашкин ойнады. Бұл енді қазақстандық біздің теннисші, ақтаулық теннисші үшін өте керемет жетістік, өйткені биыл тек қана Александр Бублик ойнады жылдың басында ATP 250-де, одан кейін Тимофей Скатов Швецияда Бостадта шықты, негізгі айналымға Евсеев екеуі финалда ойнап. Сондықтан міне бейбіт осы жылғы біздің үшінші ойыншымыз, Ивашкинді ұтып тұрып матчпойнт болды, бірақ өкінішке орай тайбрейкте үшінші сет ұтылып қалды, бірақ бейбіт үшін бұл өте керемет тәжірибе. Сондықтан да келесі енді қалған қытайлық турнирлерде, Европада болатын ATP 250 турнирінде бейбіт бұйырса, жеңіске жақсы ойын көрсетіп жатса, әлемнің тіпті 200-дігіне кіріп кетуге мүмкіндік бар. Қазір енді бейбіт Бублик, Скатов, Кукушкин және осы бейбіт 4-ші ракетка болып тұр ғой біздің. Және міне осы Дэвис кубогына бұйырса, осындай жақсы көрсеткіш, жақсы ойынып жатса, келесі жылы міндетті түрде Шукиннен шақырту болады. Иә, шынымен де Кукушкин және Недовес секілді біздің ардагер теннисшілеріміз ғой енді. Енді біз Қазспорт алаңында да айттық қой, жас аға сіз болдыңыз. Неге біздің құрама жасармайды, неге жастарды шақырмайсыз, неге оларға мүмкіндік бермейсіз? Міне енді бейбіт бәрі өз қолында ғой, жақсы жұмыс істесе осындай керемет Қазақстан құрамасына да ілігіп кетуі мүмкін. Аржан болса бұрыннан танимыз, көптеген турнирде қатысып жүр, қазір әлемнің 860 па 840 па 830-ші. 100-дей орын көтерілдіңіз ғой. 70 бәленбай орынға көтерілді ғой. Бұл да керемет қой. Жас 18-де, сондықтан да, және сен айтып отырсың ғой, Винус Уильямс, Каролин Вознянский бар келіп жатқан, қайта ұрғышқан. Мүмкін келесі жылы Аружан Сағындықов мен Винус Уильямс арасындағы күшті ойын көреміз. 48 жастағы теннисшіні жеңеді. Арасы 30 жас. Онда жеңу керек негізі. Онда жеңу керек. Жеңу керек қой, мысалы 40-тан асып кеткен. Неге ондай ойын көрмеске? Әрине, әрине, барлығы мүмкін. Енді Диас мырза, мына жерде ATP 500 турнир жайлы айтып қалды. Енді бізде неге өтпейтінін мен білемін. Соны көрермендерге түсіндіріп өтіңізші. Енді өткен маусымда ATP 500 турнир бізде өтті. Қазір енді сол ATP 250 әрі қарай жалғаса береді. Неге 500 жоқ? Бұл жерде негізі барлығы лицензияға байланысты. Қазақстан теннис федерациясы 2020 жылда 250-дікті лицензиясын қабылдаған. Сатып алған деп айтуға да болады. Себебі бұл жерде қаржысы да бар ATP-ге қоятын. Екіншіден барлық стандарт бойынша біз алаңды көрсету керекпіз. Біздің теннис даму қандай деңгейге келе жатқанын көрсету керекпіз. Екіншіден ол жерде күтіп жатқан көптеген мемлекеттер бар, көптеген қалалар бар. Бай адамдар деген айтуға болады. Қазір мына жерде Аравияда, Саудовская Аравияда, Арабский Эмиратта, көптеген Катардың өзінде қаражаттар көп. Олар қазір спорт әлеміне кәдімгі білек сыбана кірісіп кетті. Ол жерде гольфтан бастады, кейін футболға келе жатыр, естіп отырмыз. Дубайда да мен турнир қалдырмай көріп тұрамын. Тенниске де олар қазір өз басын бұрып, көптеген жарыстарды ұйымдастыруға көп күшін салып жатыр. Мысалы, осы жылдың аяғында 21 жасқа дейін Next Gen деген үлкен проекті бар, ATP-дің. Топ 8
еркектердің арасында бар. Сол жерде 21 жасқа дейін өз топ 8 ойыншыларын жинайды. Сол жерде қазір Саудовская Аравияда. Тағы да мастерсі бар. 8 ең үлкен жарыс. WTA тур әйелдердің арасында. Сол Рыбакина біздің қатысатын ойыншы. Қытайда ұйымдастырып жатқан Шенчжен қаласында болған еді. Бірақ кейін Саудовская Аравияға көшіп кетті. Сол жылдың аяғында сол жерде өтетін болады. Сондықтан бізде де бұл жерде лицензия бойынша айтатын болсақ, біздің лицензиямыз 250. Былтыр өткен үлкен жарыс, барлық әлемдегі жұлдыздар қатысқан. Ол Қытайдың Пекин қаласының лицензиясы. Ковид бойынша ол жерде 3 жыл бойы көріп тұрмыз, ешқандай жарыстар өтпеген. Сондықтан біз бір жылға оны қабылдадық. Бізге сондай рұқсат берілді. Бізге рұқсат берілді. Пандемияға байланысты. Иә, бірақтан біздің енді үлкен мақсатымыз, біздің президент федерацияның Болат Жұмайтұлы Өтемұратовтың мақсаты тек қана осы 250-ге тоқталмай, 500-ке қазір жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан барлық күштерімізді салып жатырмыз. Ол жерде өте үлкен жұмыс, қиын оны сол лицензияны алуға, себебі оның сандар шектеулі. Сондықтан бұл жерде география жағынан да оған байланысты. Себебі ойыншылар, мысалы, Австралиядан келіп жатса, олар Европаға кетеді, кейін және оңтүстік Америкаға барады. Бірақ барлығы сол енді ойыншыларға ыңғайлы болу керек деп істейді. Сондықтан бұл жерде ала жатса көреміз, қалай болатын. Болашақта ATP 500-дік болсын, ATP 1000-дік мастерс болсын. Сондықтан ол философия... Біз дайымыз дейсіз ғой. Yes, біз дайымыз негізі. Біздің Астана қаламыз бар, Алматы қаламыз бар. Мысалы, айта кетейін, біздің өтіп жатқан Астана Open 250-дік болашақта Алматыға көшуге барлық күштерімізді салып жатырмыз. Сондықтан бұл Астана жанкүйерлері ұнамайды ғой. Ұнамайды әрине, бірақ бізде де Алматыдан да көп хаттар келе жатыр. Теннисшілеріміз бар, жанкүйерлеріміз бар. Негізі тарихымызда теннис Алматыда дамып кеткен ғой. Бастаған жері сол Алматы. Енді бізде мынау топ теннисшілер келді ғой, олар тек Астанадан қайтады, иә, өз елдерін. Алматының табиғатын, оңтүстігімізді көрмей кетеді, иә. Көрмей кетті. Сол көрсету керек бізді. Жақсы, бірақ енді Астанаға бір жолата кетпейсіздер ғой Астанадан. Жоқ, бір жыл болуы мүмкін, екі жыл болуы мүмкін. Ауысып ауысып, иә. Иә, ауысып ауысып. Тамаша, енді бізде ATP 250 турнирі қалыпты жағдайда өтіп тұрады. Алдағы уақытта 500 мыңдық турнир болуы мүмкін. Иә. Тамаша. Енді бейбіт, мына жанкүйерлердің сұранысына байланысты өзінен білгім келіп тұр. Бізде теннис енді қазір бұқаралық спортқа айналды десек болады. Енді бұрыннан да сондай. Қазір корттар көп бізде, Астанада да бар. Мысалы, ботаникалық саябаққа барсақ, қазір жастар корт босамайды. Таң ертең барып ойнамасаң босамайды. Жанкүйерлердің осы тенниске деген қызығушылығы қандай? Өзіңнің пікіріңше, сізге көп хабарласа ма жастар? Үйренейін деп едім, қалай келдіңіз? Сіздердің жеңістеріңізді қалай бағалай? Мынау қазір әлеуметтік желіде құттықтап жата ма? Осы тұрғыдан өзіңіздің пікіріңізді білгім келеді. Иә, маған инстаграмға көп жазады жастар, жанкүйерлер, поддержка жасап, алға алға бейбіт деп, біз саған қараймыз деп, қазақ туын шығар деп әлемге. Сондықтан менің ойымша Қазақстан өте жақсы дамып жатыр қазір. Теннис бойынша да. Әр қалада, қателеспесем, теннис центрі бар уже Қазақстанда. Сондықтан бұл өте жақсы мүмкіндік өсіп келген балаларға деп ойлаймын. Тамаша. Аружан, сіз енді қазспорт алаңына келгеннен кейін Таңшолпан бағдарламасына да келдіңіз, иә? Қазір бізге екінші рет енді жанкүйерлермен байланыс жасаған өте жақсы. Мынау енді көшеде жүргенде болсын, жалпы жарыста жеңіске жеткен, жарысқа қатысқанда әлеуметтік желіде қолдау қаншалықты сезіледі? Өте сезіледі. Әрине, ол андай жақсы, керемет сезім. Өйткені саған барлығы сенім, қолдау береді. Сол әрине инстаграмда бейбіт айтқандай жазып тұрады алға, біз саған сенеміз, біз саған қараймыз, сені әрқашанда қолдаймыз деп жазып тұрады. Енді бұл жанкүйерлердің сұранысы деп біліңіздер, спортшылардың жеке өмірі, дайындығы қатты қызықтырады. Әлеуметтік желіде белсенді болу, ол негізі сіздердің уақыттарыңыз жоқ шығар. Дайындықта дайындық, одан режим. Бірақ әлеуметтік желіні жүргізу ол жанкүйерлермен байланысқан өте тамаша. Сондықтан да алдағы, мен Аружанды білемін, бейбітсіздікті білемін әлеуметтік желіде.
Бұл да бір негізі жақсы бір қадам деуге болады жанкүйерлерге қарай байланыс жасау жағынан. Енді әр қарай әңгімемізді жалғастырайық. Бір-біріміздің жалпы пікірімізге қосылып отырсақ болады. Әсіресе Елдар, енді сіздің теннисті бірге жүргізгеніңізде көбінесе пікіріміз қарама-қайшы келіп жатады ғой мысалы. Алда Азияда дайындық қалай Азиядаға? Асқар, өзіңізден сұрайықшы енді. Дайындық қалай Азиядаға? Азияда деген ол олимпиадамен біз үшін, білмеймін, мен үшін бір шамалас турнир. Бірақ енді бұл Азиядаға біздің үздік бірінші нөмірлі ойыншыларымыз көп бармай жатады кейбір бір сәттерде. Соның себебі неде? Алдағы жарысқа дайындық қалай? Жоқ, онымен келісе алмаймын, өйткені 2014-те біздің бірінші нөмірлер ойнады, 2018-де біздің бірінші нөмірлер ойнады. Бублик, Евсеев. Сондықтан Азияда ол енді олимпиада сияқты 4 жылда бір келетін үлкен спорттық мереке ғой былай қарағанда. Енді биыл біздің Азияда құрамамыз жасақталынды. Осы жұрт көп әңгіме айтады ғой, неге біздің қазақстандық ойыншылар ойнамайды, неге осында айтулы додаларда еліміздің намысымыздың, неге өзіміздің Қазақстанда тәрбиеленіп өсірілген теннисшілер неге ойнамайды деп. Сол енді бұйырса осы Азияда да 2024 жылы Қытайдағы таза өзіміздің кәдімгі қарадомалықтарымыз ойнайды, өзіміздің осы Қазақстан ақтау мектебінен шыққан Астана мектебінен шыққан Теміртау мысалы үшін Григорий Ломакин, Бейбіт Жукаев, Денис Евсеев Алматы, яғни кәдімгі өзіміз Қазақстанның корттарында тәрбиеленіп өскен біздің жас өрендеріміз ойнайды. Сондықтан біз жастарға сенеміз дегендей, біз жастарға сенеміз, өйткені олар біздің болашағымыз. Енді жаңағы айтпасыз ғой, неге бірінші нөмірлер ойнамайды биылғы Азия ойындарында, өйткені өзіңіз білесіздер, ATP 250 дәл сол Азиядамен бірге келіп тұр. Бірге келіп тұр. Ол ATP 250 бізде өтеді. Бізде өтеді. Сондықтан енді біздің турнир болғандықтан біздің Қазақстанның теннисшілерден намысын қорғап, осы өзіміздің үйіміздегі турнирде топ жару керек. Сондықтан біздің лидерлер, жаңағы көшбасшыларымыз сонда кетеді. Біздің болашақ өсіп келе жатқан теннисшілеріміз Азиядаға кетеді. Енді осы жерде сұрақ туындайды, Елдар. Сіздер де туындайсыз. Асқар айтады, ATP 250 топ жару керек. Сол үшін бірінші нөмірлер бармайды дейді. А жастарымыз үшін мүмкіндік жоқ па ATP 250 топ жаруға? Жоқ, бұл жерде енді бүкіл Азияда ойындарының қатысушыларына қарасам, қазір белгілі ғой енді әрбір соңғы Азияда бізде кім мықты? Қытай мықты, Жапония елдерінің теннисшілері мықты. Қарап отырсаң, енді тек қана Қытай өздерінің бірінші, екінші ракеткаларын жіберіп отыр. Өйткені ол Азияда Қытайда өтеді. Өздері қабылдайды. Олар өздерінің жерінде өздері ұтқысы келетіні анық. Сондықтан да бұл жерде олардың бірінші және екінші нөмірлі ракеткаларымыз қатысады. Мен толықтай келісемін Асқармен, Азиядаға негізі біздің қазақтың балалары бару керек. Өйткені енді елдің намысын қорғап жатыр. Оларға да біз енді айтамыз ғой, ойнап жатқан кезде неге біздің қазақтарға мүмкіндік бермейсіздер, жастарға айда деп. Міне осындай кездерде жастардың жарқылы көрсететін, өздерін көрсететін мүмкіндігі. Енді 2018-дің жаңылмаса мен жұптық сында Евсеев пен Бублик күміс алды ғой, финалда ұтылып қалды. Енді биыл Бейбітке, Ломакинге, Григорий тіпті қазір жаңа челленджер алғаш рет ұтып алды, Евсеев те ұтып алды. Үшеуіне де өте керемет мүмкіндік, өйткені үшеуі де бабында. Егер жарақаттары, ескі жарақаттары сыр бермесе, біздің жігіттер жартылай финалға дейін, баруы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде жастардың барған дұрыс. Ал енді ATP 250 турнирі бұл енді Қазақстанның, біздің теннис федерацияның бүкіл ATP-ға көрсететін өзінің келбеті ғой. Және Диас ағамыздың тезесімізді айтты ғой. ATP 500 турнир жалпы өз санаулы. Соларын біреуін алу және өте жақсы деңгейде өткізу, Новак Джоковичтің келуі, Карлос Алькарастың келуі, бұл біздің қазақстандық теннисшілер тарихында бұл өте болмаған турнир. Сондықтан да биыл 250 турнирге де өте мықты теннисшілер келеді. Сен айтқан Стэн Вавринка, Доминик Тим, үлкен тұлға турнирлерін ұтып алған. Папырин де келеді. Папырин де келеді, мысалға жақсы теннисшілер. Байес те келуі мүмкін. Сол теннисшілермен біздің енді Қазақстандағы қазір енді Мин деген теннисшілер, енді Скатовты білмеймін, Кукушкин мен кім Бублик қатысады. Сол жігіттер енді біздің Қазақстанда Астананы, біздің еліміздің намысын екі жақта қорғау мүмкін ғой енді. Бір жаққа барлығын жіберіп, бір жақты енді босатып қою ол да дұрыс емес. Сондықтан да бұл енді федерацияның қабылдаған тактикасы, бұл тактика жүзеге асады деген сенімдеміз. Енді бұйырса, енді мен үшін ATP 250 турнирі де Азияда екеуі қатар болғандықтан, енді қайсысын егер ойындар параллель болмаса деген бір ниет бар. Көруге ыңғайлы дейсіз ғой. Көруге де ыңғайлы, жүргізуге де ыңғайлы. Тамаша. Енді Диас мырза жаңа айтып қалды ғой, Елдар, жергілікті теннисшілерге көп мүмкіндік бермей жатады деп жанкүйерлер көп сынайтын деді. Ол рас. Ұлттық құрамада неге өзіміздің мектептен шыққан теннисшілеріміз ойнамайды?
біз ондай тәрбиелі алмаймыз ба, біздің бапкерлеріміз, біздің мектебіміз ондай жоғары кластағы ойыншыларды дайындай алмайма деген сұрақтар көп болды. Енді осының бір жауабын айтатса келген сияқты, өйткен ұлттық құрамын жасықталды ғой. Азиядағы. Бұл жерде негізі ерсін басты ерекшелігі бүгінгі Қазақстан теннис бойынша айтатын кесек, мысалы салыстырсақ 5 жыл, 6 жыл, 10 жыл бұрын не болған. Сол кезде бәсекелестік өте төмен болды деп айтуға болады. Себебі әлемдік деңгейде ма? Жоқ, біз бүкіл Қазақстанда. Сондықтан біздің ойыншыларымыз, мысалы, танымал ойыншыларымыз, Голубев, Кукушкин болсын, олардың деңгейі біздің қарадомалақ ойыншылармен салыстырғанда айырмашылығы үлкен болды. Жер мен көктей. Иә, бүгінгі күнге қарасақ, қазірше мына бейбіт біздің елімізде емес, сыртқа шығып, ATP челленджерінде Ақшта Кукушкиннің өзі ұтқан. Әрине, Кукушкин біздің Қазақстан теннисінің ардагері, рейтингте 50-дікке кірмейтін, бірақ тәжірибелі ойыншы деп айтуға болады. Сондықтан бұл жерде, бұл тек қана осы ойын алмайтын болсақ, барлық тобына қарайтын болсақ, құраманың тобында 12 жасқа дейін, 14 жасқа дейін, 16 еркектердің арасында, қыздардың арасында бәсекелестіктің деңгейі бүгінге қарайтын болсақ өте жоғары. Ол қандай мүмкіндік береді біздің Қазақстан теннис федерацияға, құрама команданың бапкерлеріне? Таңдау жағынан бұл жерде бізде өте көп мүмкіндік. Сондықтан бізге байланысты емес жағдайға келіп жатсақ, Азияда мен ATP 250-дікті барлық осы бір аптада параллельно өсіп жатыр. Не істейміз? Біз оны таңдаған жоқпыз. Азиядан өзі қойып отыр, халықаралық олимпиаданың комитеті ATP бізге өз береді осы қыркүйектің 26-сына өткізесіңдер деп. Сондықтан бізге байланысты жағдайларға келмесек, не істейміз? Бұл жерге бірінші команданы жібереміз бе, екінші? Сондықтан бізде жақсы теннисшілердің саны көп. Ұялмай біз бірінші состав бар, екінші состав бар, әрқандай жарыстарға жібере береміз. Медаль алуға мүмкіндік бар. Сондықтан қарайтын болсақ, осы Қазақстан теннис федерациясының арқасында бейбіт айта кетті, өте жақсы айтты, барлық аймақтарда қазір орталықтар бар. Заманауи салынған орталықтар. Терем білетін мамандардың саны көбейіп отырмыз. Күнделікті оларға білім беріп, семинар, воркшоп, конференция арқандағы өткізіп, солардың білімін көтеріп отырмыз. Кішкентай балаларымыз бейбітке, аружанға қарап сенім алады. Әрине, олар Рыбакинаны қарайды, Рыбакина теледидарда тамашалап ойнап отыр ғой, тамашалайды, оны үйренеді. Бірақтан мысалы осы бала Ақтауда туылған, осы кортта өзі өскен, кейін үлкен деңгейге шығып жатыр деп көрсе, сондықтан өзі сенім алып, мен де соған жете аламын деп ой бар. Сондықтан мысалы айта кетейін, Ақтаудан қазір Даниял Рахматуллаев деген ойыншымыз шығып жатыр. Қазір Иранда Қатардан екі жарысты ұтқан ITF 3-ші категориясын. Тағы да Нұрдәулетов пен Түлепбергенов деген балар бар. 12 жасқа дейін құрама командаға кіретін екі қатарынан бала. Сондықтан барлық осы мысалдар келтіре берсек, ол үлкен көрсеткіш. Себебі бұны біз әрине насихаттау керекпіз. Біріншіден, екіншіден барлық осы балдарға мүмкіндік жасап, айтып отыр адамдар, мүмкіндік бермейсің. Жоқ, бұл жерде біріншіден барлық біздің ойыншыларымыз өз орнын ұтып, мен орын құрама командаға ішінге бермеймін. Лайықты болу керек. Ракеткасымен дәлелдеу керек қой, ала беру. Сондықтан бұл жерде бәсекелестік туралы айтатын болсақ, соны көтеру керекпіз. Спорт қой. Мына жерде енді теннистің ойындарын көрсететін арнайы жаңағыдай бағдарламалар бар ғой интернетте. Соны қарасы теннисті, мысалы кез келген бүгінгі күнді бір қарайсақ, әйтеуір бір қазақстандық бір жарыста қатысып жатады. Көріп қуанамыз. Кейде жастар арасында, кейде ересектер арасында, сондықтан да шынымен де қазір бәсекелестік өте жоғары. Енді біз бағдарламамызға аяқталуына да аз қалды. Бейбіт, алдағы жарыстарыңыз жайлы айтып өтсеңіз, жоспарыңыз қандай? Жарақат алып қалуға байланысты ересектер арасында US Open-ның іріктеуіне қатыса алмадыңыз сіз, негізі жолдама болды. Қатыса алмадым, иә. Жарақатыңыз жазылды ма? Алдағы жарыстарға дайынсыз ба? Қазір әлі емделіп отырмын. Дем кішкене ауырып жатыр әлі. Қазір енді жоспарда Қытайға турнир ойнау бар енді. Азиядың бұрынды. Азиядаға дейін турнир. Дейін, иә. Сол енді осы апта емделем, и келесі апта жоспарда Қытайға.
Тамаша. Елдар, жалпы алдағы жарыстарда біздің жерлестерімізде қандай мүмкіндік бар? Алда енді US Open жарысы да өтіп жатыр қазір. Өкінішке қарай енді бір жерлесіміз жарыстан шығып қалды. Дегенмен алда әлі мүмкіндік бар. Қалай шығып қалды десеңізші? Иә, мүмкіндік бар. Бүгін түнде Тимофей Скатов іріктеусін ұтып алған. Үш ойынды сенімді түрде Джеймс Дакфордты бізге жақсы таныс ATP турнирлеріне келіп жүрді ғой. Австралиялық соны да 6-2-6-2 есебімен ұтып алған Тимофей Скатов енді қиын болады. Алекс де Минорға қарсы ойнайды, бірақ ол үлкен тәжірибе. Әлемнің үздік 20-ына кіретін теннисшіге қарсы ойнау Тимофей үшін бұл әрине үлкен тәжірибе және алдағы карьерасына бір жақсы септік тигізеді деген ойдамын. Юлия Путинцева ойнайды бүгін италиялық теннисшіге қарсы. Енді бар үмітіміз US Open-де Рыбакина топ-4-ке кіріп отыр ғой. Кез келген турнирде Рыбакина ұтуға лайық. Сондықтан да осы US Open-де Рыбакина және біздің басқа да жұптық сында ойнап жатқан жігіттер мен қыздарға жанкүйерлік етеміз. Бейбіт Жұқаев пен Аружанға өте керемет мүмкіндік өзін өзі көрсету. Сондықтан да Қытайда қазақтың туын желбіретеді деген сенімдеміз. Тамаша. Енді Диас Мырза, үлкен рахмет студияға барлық федерация тарапынан Асқар сізге де келіп, осы жерде әрдайым келіп, жаңалықтарыңызбен бөлісіп, жетістіктеріңізді айтып, жанкүйерлерге түсіндіріп, бұл да бір үлкен негізі жұмыс деп ойлаймын. Сондықтан да алдағы жұмыстарыңызға сәттілік. Үлкен Азияда турнирін жақсы өткізейік. Бізде өтетін ATP 250 турнирі абыроймен өткізіп, жақсылап шығарып салып. Бірақ кубокты өзімізге алып қалайық. Ең бастысы сол біз үшін. Сондықтан да сіздерге де сәттілік. Аружан, Бейбіт, алдағы жарыстарыңызға тағы да күтеміз студиямызда. Келіңіздер, осы жерде әдемі қорытынды жасайық. Жарыстардан кейін, Азиададан кейін және ATP турнир аяқталғаннан кейін жаспыра сіздерді де күтеміз. Біздің есігіміз әрқашан ашық. Сондықтан да үлкен рахмет сіздерге. Рахмет сіздерге. Сонымен қадірменді Қазспорт арнасының көрермендері, Қазспорт алаңы ток шоуы осымен аяқталды. Спортпен айналысыңыздар, тенниспен айналысыңыздар, әрдайым салауатты өмір салтын ұстаңыздар. Ендеше студиямен ерсілер кездескенше Қазспорт арнасы қосылып болсын. Аман, сау болыңыздар.